Израиль премьер-министрі Биньямин Таньяху Иран Тегеранда тағы бір құпия нысанда ядролық қару жасап жатыр деп айыптады. Мұндай мәлімдемені Израиль үкіметі басшысы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының отырысында жасады. Оның айтуынша, екінші құпия орын Тегерандағы Туркузабад ауданында орналасқан. Бұл туралы тек кей барлау органы мен халықаралық атом энергиясы жөніндегі агенттіктің бірқатар қызметкері ғана білген. Ал әлем қауымдастығына алғаш рет ашылып отыр. Онда ядролық жобамен байланысты 300 тоннадай материал мен жабдық бар деді ол. Алайда Иран сыртқы істер министрінің орынбасары Аббас Аракчи бұл айыпты қисынсыз деп жоққа шығарды. I have a message to the head of the IAEA. Мен МАГАТЭ басшысынан бұл құпия орынды дереу тексеруге шақырамын. Халықаралық агенттік қалаған уақытта кез келген жерде тексеруіне болады деп келісілген. Сондықтан қазір қауіпсіздік мақсатында осы нысанды бақылауға алуды ұсынамын.